Assalamu alaikum Kadir ağayın. Kibarat bağdarlamasına hoş geldinizdir. Әуелі мынау 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын. Осы мерекеге орай, осы ғибрат бағдарламасында мынадай бір ғибратты әңгімені ұсынуды жөн көрдім. Өте ертеде төрт түлігі сай, көңілі жай бір мырза болған. Ол бүкіл жиған тергеніне, байлығына риза болса да, өзінің қалап алған, сүйіп алған жарының күндер өте келе, жүрісі, іс-әрекеті, қонақ күтуі, мінезі барлығы да ұнамапты. Содан күндердің бір күнінде бұның себебін білуге сол ауылдағы данышпан Данагөй Кәрияға барып жөн сұрапты. Әлгі жігіттің сөзін мұқият тыңдаған Кәрия: «Е, мырза, ол қызды өзің қалап алдың ба? Әрі оның қыз күніндегі мінез құлқын білесің бе?» деп сұрапты. Сонда әлгі кісі: «Иә, үлкен кісі, өзім сүйіп қосылдым. Қыз күнінде өте сыпайы, сәлиқалы жан еді. Кейін өзгеріп кетті. Қыз күнінде қыздың бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады дегендейін соның сырын өзімде білмей басым қатып жүр» деген екен. Сонда әлгі дана қарт: «Е, балам, Алла тағала кімге қаласа ұл, кімге қаласа қыз, кімге қаласа екеуін де береді. Ал жаман әйел немесе жаман еркекті адамдардың өздері жасап алады. Әйеліңнің сүйкімсіз жанға айналуына сенің өзің кінәлісің. Есіңде болсын, әр әйел өзінше бір әлем. Ол әлемді өзіңнің әлеміңде етемін деп күш көрсең, оның қалыптасқан жүйесін бүлдіресің. Ал бұзылған жүйеден бір кездегі кереметтерді қайтадан күту әбестік болар» деген екен. Сөздің мәнісін түсінген әлгі адам сана таразысына салып, өзінің әйел алдындағы жауапкершілігін әділ әрі толық өтей алмағандығы үшін әйелін өзіне қарсы қойып алғандығын, соның нәтижесінде оның сүйкімсіз жанға айналып кеткенін ұғып, жақсы жерге келген келін келін, жаман жерге түскен келін келсап деген халық даналығының мәніне бойлап, іштей қатты өкініпті. Сонда әлгі жігіт кетерінде Данагөй ақсақалдан: «Иә, қарт, енді не істесем болар екен?» деп жөн сұрапты. Сонда ауыр күрсінген данышпан қарт: «Е, балам, еркек кіндіктінің қашанда есінде жүретін бір ережесі бар. Соны ұмытпасаң, алдағы күндеріңде әйелің көзіңе сүйкімді бола бастайды. Қыз деген нәзік үмітпен, аяулы сезіммен ғұмыр кешетін нәзік жаратылыс. Олардың жасы қаншаға келсе де, жүректерінде сол бір үлбіреген нәзік сезіммен, ер адамға деген қалтқысыз сенімнен құралған бала күнгі бейнесі орнығып қалады. Жүректеріндегі сол кішкентай қыз, ол ақсамайлы әже болса да, сол балғын пәк күйінде қала береді. Талғамсыз еркектер әйел жүрегіндегі сол кішкентай қыздың бейнесін көре алмай, пүшайман болып өтеді. Әйеліңіз қаншайым болса да, отбасы ошақ қасындағы күлдігөмес шаруа әйелі болса да, олардың жүрегіндегі мәңгілік қартаймайтын қыз бейнесі барын ұмытпаңыз. Талғампаз болсаңыз, сол бейнені көре аласыз. Көре білсеңіз, әйеліңізді мәңгі сүйіп өтесіз. Әйеліңізді аялай білсеңіз, өміріңіздің қалай нұрға бөленгенін байқамай қалған нағыз бақытты еркек айналасыз. Еркек бақытының ережесі дегеніміз осы» депті әлгі қария сабырлы үнмен. «Е, қадірлі ағайын, мынау 8-ші Наурыз күллі әйелдер қауымының мерекесі күні. Біз ерлер осы бір ғибратты әңгімеден нені түсінгеніміз, нені түйгеніміз жөн. Осы бір шағын ғибратты әңгімеде айтылғандай, біз сүйген жарымызды, аяулы анамызды, қыздарымызды қаншалық түсіне алдық, аялай алдық. Олардың жүрегіне жасырынған
сақталған сол бір аяулы сезімді құрметтей алдық па жоқ па? Біз осынау сауалдарға жауап беруге құлшынсақ, осынау сауалдар төңірегінде өмір сүрсек, әрбір жанұя бақытты болар еді. Иә, 8-ші Наурыз әйелдер қауымының мерекесі құтты болсын. Осы мен ғибараттың бүгінгі айтары аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.